Сәлем, қыздар! Видео ұнаса, соңына дейін қарап, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер. Қыздар, қандаладан құтылу жолын айта кетейін. Үйді жақсылап дезинфекциялап жуып, жусанды қабырғаларға, едендерге жақсылап жағып шығасыздар. Иісі маған қатты ұнайды. Кейбір аллергиясы бар адамдарға жусан аллергия береді. Жусанның пайдасы малға да, жанға да пайдасы мол. Қандаланы жақсы білесіздер, олар адам көрмейтін жерге тығылып балалайды. Күндіз ұйықтап, түнде адамдарға, әсіресе балаларға зияны өте көп. Сол себепті жусанды балалардың жататын бөлмелеріне қойып қойсаңыздар болады. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Жусанды терезенің алдына қойып қойсаңыздар да болады. Видеоның соңына дейін қарап шықсаңыздар, лайк басып, тіркеліп кетіңіздер.